Жалпы Түркістан облысы республикадағы халқы тығыз орналасқан аймақтарының бірі. Өңірдегі жұмыссыздық деңгейін төмендету мақсатында тұрғындарды жұмыс күші тапшы солтүстік өңірлерге көшіру жұмыстары сәтті жүзеге асуда. Олардың қатарында әскери қызметкер болуға ниетті жастар да бар. Туған жерінен жырақта білім қуған жерлестеріміздің жағдайы қалай, тілші тарқатып айтады. Еңбек күші мол аймақтың тұрғындарын солтүстік өңірлеріне өз еркімен қоныстандыру Түркістан облысында ерекше сипатқа ие. Әсіресе оқуға аттанған студенттерді мемлекет ерекше қамқорлығын алады. Солардың бірі Диас Жаңбыр. Ол дипломын алған соң әскери қызметкер болмақ. Институт 1997 жылы 18 наурызда құрылған және 1997 жылы 20 желтоқсанда елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев әскери институтқа жауынгерлік ту табыстады. Бізде команда тактикалық тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстар бойынша орынбасарларын автомобильдік қамтамасыз ету, тылдық қамтамасыз ету, команда тактикалық байланысты және инженерлік қамтамасыз ету мамандарын дайындайды. Студенттердің жатын орнын білім ордасы қамтамасыз етеді. Бұдан бөлек үш мезгіл ыстық тамақ қарастырылған. Білім алушыларға тегін интернет желісі тартылып, компьютерлік қызмет қол жетімді. Ай сайынғы қаржылай сыйақысы тағы бар. Бізде пандемия кезінде институтта барлық қоғамдық арақашықтық сақталады. Карантиндік режимдер де санитарлық іс-шаралар уақытында және де уақытында күнделікті орындалады, қатаң сақталады. Оған солтүстіктегі оқу өте қатты ұнайды. Оның табиғаты, оның орманды дала, жасыл жер, ол жер өте қатты ұнады. Басында барған кезде өзіме суық ауа райына біз денемізді шынықтырып, соған үйреніп, болашақта мықты әрі білікті офицер болуға бізді соған шындайды. Бұл шара елбасының ішкі көші-қон саясатын жүзеге асыру мақсатында іске асырылып жатыр. Студенттер білімін аяқтаған соң өз еркімен солтүстікте қалып, еңбек етуді ойластырып отыр. Диана Біржанова, Дидар Өмірзақова, Руслан Тілеубердиев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.